жерлеуге қатысты қандай ойыңыз бар? Ондай жерлерге барасыз ба? Мен бас тартқам. Онда барып не істеймін? Сол сұрақты өзіңізге қойып көре аласыз ба? Мен ол жерде не істеймін? Өмір бойы ұмытқым келген нәрсені қайттан еске түсіру үшін бе? Неге еске түсіргіңіз келмейді? Себебі еске түсіргім келмейді болды. Психолог мен білесіз бе? Психолог сізге дайын жауап бермейді. Сізге қанша ақша төлесе де жұмыстың бәрін клиент жасау керек екен ғой. Иә, дәл солай. Бірақ бұл процесте клиенттің өзі көрмей тұрған нәрсеге бақыт бере аламыз. Сонда мен нені көрмей тұр екем? Ал сіз нені көргіңіз келмейді? Уақытым босқа өтіп жатқан сияқты. Нені еске түсіргіңіз келмейді? Егер сол кезде, сол күні қорықпағанымда, оған көмектесе алар едім. Оған қалай көмектесетін едіңіз? Білмеймін. Сонда болған жайтқа өзіңізді кінәлайсыз ба? Ол кезде соқ болған оқиға. Онда неге өзіңізді кінәлі санайсыз? Өйткені оны итермелеген мен едім. Асқар, сіз ол кезде бала болдыңыз. Және де өлім болады деп ойламадыңыз. Сіздің кінәңіз жоқ. Еш кінәңіз жоқ. Асқар екеуің қайта біргесіңдер ме? Не дейсің? Маған айтсаң болады. Егер ондай жағдай болса, сен бірінші болып естейтін едің. Жанна, үзілісіміз ұзаққа созылып кеткен жоқ па? Мен де солай ойлаймын. Ендеше оны өзгертейік. Бірақ Асқар, сендер мына кеңсені қалай қайтарып алдың? Бұл кеңсе ешкімге керек емес екен. Алдында ақшасын бекер көп төлеп қойыппыз. Неге? Бұл ғимарат келесі жылы бұзылады екен. Сәлем. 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 Сендерге бір жаңалығым бар. Қандай? Мен Калифорнияға кететін болдым. Калифорния? Вау. Біз кететін болдық. Вау. Көрейік. Мен сендер үшін қатты қуаныштым. Балам, қайда болдың? Кел. Жігіттер қосымшаға тест жасаған. Соған бардым.
Неге солардың қасында болып, қосымшаңды жетілдірмейсің? Мама, мен сізге айттым ғой. Мен наубайшы болғым келеді. Қайтсем екен мына баланы. Сонда ұялмайсың ба? Неден ұялуым керек? Мен өз жұмысымды жақсы көремін. Ана Гауһарды қарашы. Қандай шаруа істеп жүр? Қай әйел өзінің сүйіктісінен жоғары қызметте болып, одан көп ақша тапқысы келеді дейсің? Ол ондай емес. Гауһар мені жақсы көреді. Қазір солай. Ертең не болады? Ол кетуі мүмкін. Мен саған не айтып отырмын? Сен өзің жанұяң бар, соны ойла. Программистсің ғой. Өз мамандығыммен жұмыс істе деймін. Бірақ ол қайтып келеді. Қайдан білесің? Балам, әлі талай қыздар кездеседі. Айтқанымды тыңдашы айналайын. Суреттермен бірге көрсетпесек болмайды. Әйтпесе түсінбей қалады. Сен папаң келіп тұр. Не? Папаң келіп тұр. Папам мұнда не істеп жүр? Ол кісінің келетінін мен де білген жоқпын. Мен сөйлемеймін. Сен қазір папаңа қандай мықты екеніңді дәлелдейсің. Мықтың ба? Ал, есіңді жи. Сен қолымнан келеді. Саламатсыздар ма? Сәлеметсіз. Сіздерді қайта көргеніме қуаныштымын. Достарыңызды жаныңыз жинап алыпсыз ғой. О, Жанна? Сен онда не істеп жүрсің? Жұмыс істеп жүрмін. Жақсы. Әкеңе сәлем айт. Іске сәт. Қайырлы күн. Біз қосымшаның прототипін жасап шығардық. Енді оның қалай жұмыс істейтінін көрсеткіміз келеді. Біз жедел жәрдем полиция учаскесіне төтенше жағдайлар министрлігінің базаларына қосылдық. Тұмардың түймесіне басқан кезде, немесе жаңа қосымшаға кірген кезде, базада көмек туралы белгі пайда болады. Ал қосымшаны жүктеген әрбір адам төтенше жағдай кезінде нақты мекенжайды біле алады. Қалаған белгіні басып көріңізші. Жарай, мінекей бірінші түймені бастым. Осы координат бойынша адамға көмек керек. Бауыржан Сакеев, 2000 жылғы. Құттықтайым. Сіздің белгіңіз қазір ғана төтенше жағдай қызметіне түсті. Ондай болса, ал ендеше 2-ші түймені бастым. 2 метр қашықтықта бір адамға жедел түрде көмек қажет екен. Не айтуға болады? Жарайсыңдар. Жақсы жұмыс атқарыпсыңдар. Енді қосымшаның қашан іске қосасыңдар? Прототипті альфа жабық және ашық бета нұсқасына сосын тестілеуге, одан әрі нақты іске қосу үшін инвестиция қажет. Енді не айтуға болады? Жалпы маған бұл дизайн ұнайды. Е, алдыңғысына қарағанда әлде қайда түсінікті болып қалыпты. Құттықтаймын сіздерді. Не? Жақсы жігіттер, сәттілік болсын. Қыздар, сау болыңыздар. Сау болыңыз. Жарайсыңдар.
Bauran, жүр кеттик. Мен анда сайын мен сөйлесіп келейін. Маған хабарласасың ғой? Егер барасаңыз мен хабарласам ба? Жақсы көріскенше. Бәрі тым жақсы өткен сияқты. Мен тіптен сенбей тұрмын. Қатты қуанбай қой. Бұл тек прототип қана. Енді әкімдіктен рұқсат алу керек. Тың жаңалық болады. Бұл қосымшаны бүкіл ел қолданады. Ол үшін тағы Қытайдан тұмарларға арнайы тапсырыс беру керек. Ал ол тағы бір жылға созылатын жұмыс. Сонда да сен жарадың қуана берсең болады. Бірге атап өтсек қалай қарайсың? Жарайды, қарсы емеспін. Қайда барғың келеді? Алдындағы жерімізге. Жақсы. Қазір қайда тұрып жатырсың? Досымның үйінде. Шынымды айтсам, сендердің қолдарынан осындай іс келеді деп ойламаппын. Сендердің? Сенің. Өзімізді ойлаған жоқпыз. Қысқасы, менің ойымша сенің осы бағытта жұмыс істегенің дұрыс. Солай ма? Иә. Егер қажет болса, мен сендердің компанияда... Мен программист болмаймын. Түсінбейін. Маған дизайн ұнайды. Дизайнер? Неге модельер болмады? Ол маған ұнайды. Мен Лондоннан дизайн мектебін тауып қойдым. Солай ақ болсын. Оған қай қаражатыңа түспексің? Грантқа түсемін. Негіз сенің бұл ойың маған ұнап отырған жоқ. Сіздің рұқсатыңыз маған қажет жоқ. Түсінбейді. Енді сіздің рұқсатыңыз маған қажет емес. Әрине, қосымшамыздың сізге ұнағанына ризамын. Қайтадан үйге оралатыныма қуаныштымын. Бірақ бұрынғы ережемен өмір сүреміз десеңіз, мен үйден кетемін. Сен не айтып отырсың өзі? Сіз дұрыс айтыпсыз. Өз бетімше өмір сүретін уақыт келді. Мен енді ешкімге бағынышты емеспін. Ұлым, сен мені жалғыз боламыз. Мен сені бақтым, қақтым, осы күнге жеткіздім. Мен сені жаман болғанды қаламаймын. Ал менің өмірімдегі маңызды жалғыз адам өзім екен. Сізге алғысым шексіз. Сіздің маған салған инвестицияңыз ақталады деген үміттемін. Мен жүрейін. Кеттік. Енді немен айналысатын болдың? Ол жағын әлі ойламаппын. Терапия қалай жүріп жатыр? Қиналып жүрмін. Солай болады. Мен қайта бірге болғым келеді. Маған сенің жаныңда болғаны ұнайды. Алайда екеуміздің арамызда ұрыс керіс өте көп болды. Өйткені екеумізде де психологиялық қиындықтар болған. Олар ешқайда кеткен жоқ. Енді бәрі басқаша болады. Оның мен келісе алмаймын.
Demek kayta kosulgan kelmeydi eken ga. Ondai oy bolgan. Экимиз бир-бирибизге жаман асир эткен сыяктымыз. Сол баяк жагдай кайталана берет. Ал баур мен ондай болмайм экен. Жок. Баур мен бәрі оңайрак. Ал саған ұнай ма? Иә. Сен өтірік айта алмайсың. Екі адамның арасындағы қатынас жайлы әрі мейірімге толы болу керек. Есім ауыспай жақсы жүрсем, демек бәрі дұрыс деген сөз. Ерте есейіп кеткен жоқсың ба? Жоқ. Маған осылай өмір сүрген ұнайды. Солай ма? Дос болып қалу қолымыздан келер ме еді? Екеумізді айтасың ба? Әлде команданы ма? Оо, үйсіз, кейсіз ханшайым келді ғой. Ә? Әлде үйің бар ма? Мен әкеме жеке тұрам деп айттым. Жеке тұрам дегенде осы үйде ма? Маған біраз уақыт берші. Қайдан ақша табуға болатынын ойластырам. Сосын бөлек пәтерге шығам. Я, сен деген жылдам жігітсің ғой. Пәтерлердің бағасын көрдің ба? Байын дегенше шаруаң бітер. Білем. Енді сен менің махаббатымды тартып алған досымсың ба? Сен бір күні мені қылқындырып өлтіретін сияқтысың, иә? Болмаса суға түсіп жатқанда ваннаға қышқыл құйып жібересің ба? Қышқыл сосын ваннаны тесіп, көршіңнің басына түсер. Ондай проблема маған керек дейсің ба? Сосын мен жаннаға ондай қиянат жасай алмаймын. Түсінбедім? Мен онымен сөйлестім. Арамызда ештеңе болмайтынын айтты. Шын ба? Қазір қуанатын болсаң, осы жерде қылғындырып тастаймын. Қалай сонда? Білмеймін. Жанына келуші болма осы үйге. Көреміз. Көреміз. Сен мұнда не істеп жүрсің? Асқармен сөйлесіпсің ғой. Сол үшін түннің бұрғанында келдің ба? Шыныңды айтшы. Мен неге таңдадым? Үлкен таңдағым келді. Мен ыңғайлы, тұрақты болғасын ба? Оның несі жаман? Сен маған ғашық емессің. Адам бірден ғашық бола алмайды. Бірақ мен? Білем.
Бірақ мен сенімен бірге болғым келді. Арамызда бәрі жақсы болатынын сенем. Уақыт келе, мен де сені жақсы көрерім. Бірақ ол жай жақсы көру емес, шынайы махаббат болу керек. Сенсің бе? Dolat ağa. Asur Can. Kaldarınız kalay? Jaksı, ujaqdayın kalay. Jaksı. Anı mine degençe, jumısım da biteyin dep kal. Aa, jaksı bolğan eken. Bizde de bär oyda kızay. Jaqında jöndö jumıstar biteyin. Aa. Dolat ağa, men sizlerge barıp kaytayın dep edim. Bola mı? Surap turgan ne? Arine kel. Kele koy bola. Ey, Jibek. Askar keletin bolıptı. Дайынсыңдар ма? Иә, дайынбыз. Мен Playmarket-тің құжаттарын жинақтап, оларға хабарласқаныма бір апта болды. Неге сонша соза береді екен? Қазір шығады деген. Міне. Жай болып жатқан сияқты ма? Сен қалай деп ойлап едің? Playmarket-ке қосымша отшашумен жүктеледі деп пе? Мә, ертең қосымша танымал болып кетсе ше? Дәл солай болады. Е, енді жарнаманы қатыру керек. Маркетингке жауап беретін сен емес пе? Бірақ бізге қазір маңыз қанша? Жақында адамдар оның не екенін түсінеді. Оған қоса, тұмар сатылымға да шыққан жоқ. Жарнамаға ақша салу керек. Болмаса, жоба сәтті шықпайды. Күте тұрайық. Біраздан соң адамдар жүктей бастайтын шығар. Ол қараңдар, біреу жүктеп жатыр. Солай ма? Ал басталды. Нешеуі жүктеліпті? Үшеу. Үшіншісін мен жүктеудім түкетіп. Ал екіншісін мен айтуға қорқтым. Жарайды. Мен үйге кеттім. Кеттік. Кездескенше. Енді осы кеңседе отырмаймыз, ия? Иә, бауыр жалғаған уақытта бітейін деп қалды деген. Соны да байқамаған ба? Енді одан да басқа шаруалар көп қой. Сау бол, кеңше. Айтпақшы, маған құжат жасауға көмектесе аласың ба?
оларға ауру тарихымдан басқасын бәрі керек сияқты. Көмектесем. Жарайды.